Assalamualaikum құрметті абитуриенттер. Бүгін сіздермен көрелі аңлатпалар темасын бастаймыз. Көрелі аңлатпалар темасында біздер ең бірінші көренді жүді майда уровеньнен бастап өтіп шығамыз. Ең бірінші қосымша бұл істейміз. Ең бірінші көрен не? Көрен астында а квадрат мысал үшін қара. Көрен астында а квадрат. Бұны білеміз. Көрендегі знакты hamma көрді. Көрен астында а квадрат не болып шығады десе біздерден мына деп шығады. Мына екі таяқша не десе, ол модель алып шығады. Ол не екенін түсінеміз, ол кейін темаларымызда бар. Әзірше пока бұл оң сан деп айтылады. Түсінесіз ба? Демек, түсінік көрені ешқашан меншіктен шығуға болмайды. Яғни оң сан шығады деп айтады. Мысал үшін, элементарный әзір білуіміз керек болған затылар. Көрен 1-ден неше шығады? 1. Көрен 4-ден неше шығады? Көрен 9-дан 3. Көрен 16-дан бұян біліп тұрса, ал 5-ден сөйт сұрай қойын. 6-дан 7-ден так. Айтып қойды, 64-ден 8. 9-дан 80. Әз бастанады кісей. 10-дан енді әз ұспанасы. 11-ден 11-е 12. Аржа калькулятор алып отырған жоқсы ба? 13. Іркілмейді қосылып жөт. 169. Әз іркемен яшы. 14. Басланды епіліп. 15. Ар жақтағылар тыныш отырым. Так, 16. Айтпан. 17. 18. Жүре керек. 18. 24. 19. Калькулятор кетті, 20. И так далее кете береді, жақсы ма? Осыны көріне шығанын білдік та, енді бірақ қараң. Бұл жерде түсінік, мысалы көрен а квадратты а шығады деді қой, бұл мынадан пайда болған. Яғни, бірінші біліп қойымыз керек. Көрен астында а, куб көрен астында а, 4 дәрежелі көрен а, 5 дәрежелі көрен а, и так далее кете береді та. Яғни, бұнау көреннің дәрежесі деп айтады. Жазылмаса неше болады екен? Сау бол. 1 деген ответ шықпады, айтып үлгере алмай қалды да олар. Көбінесе 1 деп айтады. Яғни жазылмаса 2 болады. 2 деген сан неғылмайды екен көрен дәрежесінде жазылмайды. 3, 4, 5 болса қалған бәрі неғылады? Жазылады. 1 деген зат неғылмайды ешқашан? Болмайды. Яғни бұл жерде мынадай формула дүниеге келеді. М формуласында xn болса, бұл x-тің n бөлінген n болады. Яғни x-тің дәрежесі n жоғарыда тұрады, m төменге түседі. Мысал үшін, көрін астында а-ның квадраты дедік па? А десем, мына 2 үстіне кетеді. Бөлімнен нерге неше түседі? Неде 2 ғой себебі жазылмаса. Ол қысқарып кетсе 1 болады. 1 деген неғылмайды әдетте? Сол көрен а квадратта а шығады деді. Мысал, элементарный көрен 25-тен неше шығады? Ол 25-тен 5-тің квадрат емес пе? 5-тің квадрат бөлінген неше болады нері? 2. Соменен 5. Түсінесіз ба? Ямасында квадрат білен көрен қысқарады десең сан болады. Мысал үшін, куб көрінасында 8 десе. Куб көрінасында 8 деген 2-нің кубы тең. 2-нің 3-і бөлінген мынау не болады? 3-і. Ол не болады? Түсінікті ма? Қаяқтан пайда болған. Яғни мынау главный бірінші формулалардың бірі деп ядлап қойсаңсам болады. Яғни x-тің дәрежесі, яғни m қайқа түседі, n қай жерге түседі. Түсінікті ма? Так, түсінікті болса дәлше жазамыз, қараймыз. Бірінші темамызда бізде ұқсас ағзаларды жинау деген түсінік болған. Ұқсас ағзалар жинағында қараң, 2 көрінасында x плюс 5 көрінасында y минус 7 көрінасында x плюс 8 көрінасында x дейін, мысал үшін. Яқ, x емес, y болады. Мысал қараң, бұл жерде ұқсас ағзалар жинағанда ұқсасты тек көрінге қарап. Мысал үшін, 2 көрін x, ағзасы көрін x па? Бұмен кім ұқсайды? 7 көрін x. Ал 5 көрін y пенен 8 көрінегі. Бұған жинағанда, қосып алғанда тек алдында коэффициентлермен істесеміз. Түсінесіз ба? 2-ге, то есть 7 алынады, неше болады? Минус 5. Көрін x еріп жүре береді. 5 пен 8 қосылса, 13 көрін y не қыла береді? Тұра береді. Енді мысал үшін қараң. 2 көрін астында 2, минус 3 көрін астында 5, плюс 4 көрін астында 2, минус көрін астында 5 десе. Көрнекке ұқсайды, міне. Соны неғылас 2-ке 4-ті қосас. Қалай аламыз? Қосу ғой. Плюс қой. Қосқан кезде не болады? 6. Сөйт көрін 2-ке көрін 2-ні қосшы, көрін 4 деп отырма.
ол құр тұра береді. X деген дейді, түсіндіңіз ба? Оның дым естат өзгермейді. Ал 3 көрінбес пен көрінбес ұқсайды. Мына -3. Міне неше? 1. Сол -4 көрінасында 5. Бірақ қосқан кезде қосуға шеберсізді, алған кезде 5 тұра беретінін білесіз ба? Себеп 3 пенен 1 қосылады. 1 деген жазылмайды да алдында. Түсіндіңіз ба? Мына көріннің ішіндегі затларды алып қосуға хақыңыз жоқ. Түсіндіңіз ба? Көріннің алдын дәрежесі емес, мына алдында коэффициент мынау. Түсіндік па? Жазып аламыз. Так. Давам етеміз. Кейінгісі, мысал үшін мысалларда бар, және де 16x көріні 25x 49x есаплау керек. 16-дан неше шығады? 4 шығады да, сөйт іште көрінді x қап қояды. Түсіндік ма? X мен қосып шығарып жібермең. Тек 16-дан көрін шығады. X-тан шығу үшін x не болу керек? Квадрат болу керек. Сау. 25x-тан 5 шығады. Көрін x. 49-дан 7. Қарасақ, бәрі не? Ұқсайды. Сен көрін x. Тек есаплап қоямыз. Қосамыз 9. Алсақ 2 көрін x қалады. Жоқ сол. Кейінгісі 32 50-нан есапламыз керек. 32-ден көрін неше шығады? Есеп шықпайды. Бірақ сол енді бұл жерде көбейту кестесі жақсы сіздерге іске асады. 32-ні неше көбейту неше десем көрінен шығатын сан болады біреуінде. Мысал үшін неше? Қараң. Бұл жерде мына вариант бар. 4 көбейту 8 деген. 4-тен көрін шығады, 8-ден көрін шықпайды. Бірақ бұл жерде одан оптимал вариант бар. 16 көбейту 2-де. 8-ді қайттан істемеске тура келеді, 8-ден 4 көбейту 2 емес пе және? 2-ді істемеске тура келеді. Сол үшін 16 көбейту 2 десең 16-тан прям неше шығады? 4 шығады, іштегі кім қап қояды? 2 қап қояды. Түсінесіз ба? Так, 50 неше деп жазсақ болады. Мысалы, қараң, мен ойыма келіп 5 көбейту 10 деп жазсам болады 50-ді. Бірақ ол бесполезен. 5-тен көрін шықпайды, 10-нан көрін шықпайды. Сол үшін бұны 25 көбейту 2. 25-тен неше шығады? 5. 5-ті бұған кеп көбейтсек 15. Іште ұмыт кетпе. 200 неше көбейту неше? 2 көбейту 100, дұрыс па? Домалақлан қараң. Мен қайтып жазып та есап істегенде сөйтіпсең. Астына кішкентай қылып жазасыз. Көрін шығады домалақлап, 10 шығады. 10-ды мынайын көбейтсем не болады? 1 деген не қылмайды? Бар деп есапланатын жерде. Түсінікті ма? Түсінбей қалдыңыз ба? 10-ды мынайын кеп көбейттік. Так, енді бәрі қарасақ не? Ұқсас. Так, -11, -10 көрінасында 2. Түсінікті ма? Так, кейінгісі. Көрін 4 пі, надай. 4-тен неше шығады? 2 шығады, іште П қалады. 9-дан шығады, 3 мынанге көбейтіледі. 6 көрін П. 8-ден неше шығады? 10 не қылды болады? 4 көбейту 2. 4-тен неше шығады? 2 мынанге көбейтсең, 6 көрінасында 2 П. Енді бір нәзер салың, ұқсас кім о? Мынау мынау ұқсамайды. Түсінесіз ба? Мынау есаплаған кезде -4 болады. 2-ден 6-тан алсаң. Көрін П. Плюс 6 көрінасында 2 П болып не қыла береді? Қала береді болған. Яо, және мыналар 3 П қылып бір затлар қылып жібермең. Түсінікті ма? Қалады осылай. Так, кейінгісі көбейтуді орнына дейді. Ау. 4-ті ма? 16 болып кіреді үшке. Квадрат көбейту. Так, түсінікті болса дальше қараң. Енді көбейту формасы. Мысал үшін, көрін аға көбейтсек, көрін не болады? А квадрат. Ол не болады? А болмай ма? Демек түсінік осы жерде. 2 бірдей көрінді көбейтсек, не қыл деп түсінсеңіз болады? Көріні кетіп қалады деп түсінсеңіз болады. Мысалы, көрін 2-ге көрін 2-ні көбейтсек не болады деп түсінсеңіз? Прям 2. Оны қалай білдік десе, яғни майдалайтын болсақ 2-нің квадраты болады. Квадрат пен көрін қысап 2 болады. Бағана өттік қой. Түсінесіз ба? Ал көрін А-ны көрін Б-ға көбейтсеңіз, екеуін бір көрінге алсаңыз болады. Көрін А болады. Мысалы, көрін 2-ге көрін 3-ті көбейтсек, көрін 6. Түсінік ма? Мысал үшін, 2 көрінасында 3, 3 көрінасында 2, минус 5 көрінасында 3 десе. Есап берілді. Біздер мұна не қылмыз керек? Харс көпке деп көбейту шығу өткенде үйрендік. Бірінші көбейткен кезде сырттағылар көрінмен көрін көбейте бересіз. 2 мен 3-ті көбейтемін. 6 аспаймыз. Көрін 3-ке көрін 2-ні көбейтсем, көрін асын 6. Кім түсінбей қалды? Кейін, мысал қарам, 3 мен 2-ні көбейттік. 6. Көрін 3 мен көрін 2-ні көбейттік. Олам 6. Кейінгісі, көбейтеміз сырттағыларды. Неше болады? -10. Көрін 3 пен көрін 3-ті көбейтсем не болады дедік? Жаңа өттік қой. 2 бірдей көбейтілсе, көріні кетіп қалады автоматически. Демек, 6 көрінасында 6 минус
30. Kim tushunmay qoldi? Tushunmay qolsak dalcha qaramiz. 3 plus 9 koren 6 minus 3 minus 6 koren 6. Qarang. Birinchi na yakunda ko'chamiz. Durustmi? 3 tushga o'tsak. Ko'ysak 18 koren 6. Bundan ko'ytamiz. Plus 27 koren 6. Bundan ko'ytamiz. 9 bilan 6 ko'ysam 54 ko'paytu koren 6 koren 6 6 ketadi. Tushunibmi? Ari hisoblaymiz. 54 6 qo'ysak 24 324. 9 dan 324 olib beramiz. 9 dan 324 315. Nega o'xshash qarang. Koren 6 qo'y. Minus 18 plus 27 plus 9 koren. Buna ne qolaverdi bizlarga? Javob bo'lib qolaverdi. Misol uchun, dim tushunmasangiz, koren A, koren V minus koren S degan zotni ko'paytgan deydi. Nandan ko'paytir. Ko'rinasida AV minus ko'rinasida AC. Kim tushunmadi? Tushundikmi? Если tab usulzat nega bir misol yozib bering? Siyat. Ko'rinasida x, y, ko'rinasida x plus ko'rinasida y ga ko'payt desa, bundan ko'paytgan кезде yukunda ne bor? X chiqib ketadi. Siz ishda kim qo'yib qo'yadi? Y. Al plus manada y chiqib ketadi, x qoladi. Nega chiqib ketadi desa, 2 birdek ko'paytirsa, ko'rin chiqib ketadi kvadrat bo'lib. Tushundingizmi? Yozib olamiz. Demak, davom etamiz. Keyingi temamizga qarang, qisqacha ko'ytiruv formulalari uchun bizda a plus b ning kvadratini joyib berildi. Qanday bo'ladi? A kvadrat plus 2ab plus b kvadrat bo'ladi. Endi soni ko'rendida joyib beraylik. Ya'ni, misol sol o'zgarmaydi. Birinchisining kvadrati, ko'ren a ning kvadrati plus 2 qo'ytu 2 ni qilamiz? Ko'ren a qo'ytu ko'ren v qo'ytamiz, keyin ko'ren v ning kvadrati. Shu yerda shu siri bo'lsa kerak. Ko'ren a ning kvadrati, ko'ren b kvadrat ne bo'ladi? Sarf ketadi. Sonda a qoladi. Сөйтіп, екі көрен бір көренге алуға болады, көрен абы. Кейін бұл болады, көренмен қысқартып кетеді. Дұрыс па? Мысал үшін мысалларды сол. 2 плюс көрінштің квадраты. Майталап жазақ. 2 квадраты, 2 көбейту, көрен 3, кейін плюс көрінштің квадраты. Тең, 2 квадраты 4, 2 көйтсем 4, көрен 3 тұра береді. Көрінштің квадраты қысқарып кетсе 3. 3 пен 4 қосып жібересіз, 7 плюс 4 көріш. Бұл қосылмайды, тұра береді сөйтіп. Мысал үшін 3 көрен 5 минус 1-дің квадраты. Сразу сіз үйренеміз ба? Жазайын ба? 3 көрен 5-дің квадраты минус 2 көбейту. 3 көрен 5 көбейту 1. Келем плюс 1 май ма? 3 көрен 5-дің квадраты. 3-дің квадраты 9, көрен 5-кі 5 болады. Молодец. Көбейтсем 6 көрен 5 плюс 1. Көбейтсем 45-ке 1 9, 46, 6 көрінасында 5. Кеңсі, сәл құрамалылар есап, түрі құрамалы болғанмен өзі нәзік қараң. Yani бұл A деген сөз да дұрыс. Ал бұл V. Жайған кезде біріншісінің квадраты болады. Yani қараң, неге жазған ұзынлау болды. 4 плюс көрен 7-ның квадраты плюс 2 көбейту 2-ні не қыламын? Көбейтемін. 4 плюс көрен 7-ге, кейін 4 минус көрен 7-ге. Кейін 4 минус көрен 7-ның квадраты емес пе? Қараң. Квадрат мен не қысқарады деді? Көрен қысқарады. Основной көрен бұл жерде мұны. Яғни 4 плюс көрен 7. Енді мұна екеуі қараң А плюс Б, А минус формула кетіп тұр. Екеуі бір көренге алып көйткен кезде, екі көрінасында 4-ке 4 квадрат 16, көрен 7 жетмей ма? Плюс бүйірде сол. Яғни квадрат пен основной көрен кетеді. Мына көрен қалады 4 минус көрен 7. Ішінде көрен 7 кетіп қалмайсың, яқшы ма? Ол былай кету керек те себепті. Қараң не? 4 пен 4 қоссам 8, 16-дан 7-ні алсам 9, 9-дан 3 шығады, 3, 3-ті 2-ге өтсем 6, қоссам 14. Кейінгі темамыз, ауа, міне, екеуін, солай жазылды ғой міне. Екеуін көймесі ортада. Кейін көйді. Так, кейінгі темамыз, А минус А плюс Б формуласы қандай еді? А квадрат минус Б квадрат. Ал если көрен А минус көрен Б, көрен А плюс көрен Б болса, көрен Аның квадраты минус көрен Б'ның ол қысқарып кетсе, А минус Б. Түсіндік ма? Сан мәнісі көрейік. Көрін 3 минус көрін 2, көрін 3 плюс көрін 2. Не болады? Көрін 3-тің квадраты, көрін 2-ның квадраты. Қысқарып кетсе, 3 минус 2-ң 1. Сау бол. Енді мынағының сәл құрамалы. 4 сразу жазсам бола ма? 16. Көрін 5, 5. Минус 2, 4. Көрін 3,
3. 16'ga 5. 80'de. Alу 12. Nişe? 68. Kingsi 7 7. 49. Koren 5 koren 5. 5. Su 25 deb alışız ketding, yaxshimi? Nişe bo'ladi? 44. Tushundingmi? Yozib olamiz. Davom etamiz. Keyin formulani qaraymiz. A kvadrat minus b kvadrat a minus b a plus bu joylarda. Bu joylar uchun addiy ne bo'lishi kerak? Kvadrat bo'lishi kerak. Misol a minus bni qalay joyamiz desa, bu yerda joy uchun ne bo'lishi kerak? Kvadrat bo'lishi kerak. Endi tushunib oling. Hisoblarda eng kerak yeri, ya'ni o'sha xalturazat bor. Qarang, kvadrat qilish uchun o'tirib ko'rib qo'yaman, kvadrat qo'yaman. Qisqarib ketib o'ziga kelmaymi zato men nima paydo qilyapman? Kvadratni. Buni ham o'tirib ko'rib qo'yib, kvadrat qo'yaman. Bo'ladimi? Kvadratlar paydo bo'ldi-ku. Endi joyg'angizda koren a minus koren b kvadrat topsayman, keyin koren a plus koren b. Tushundingizmi? Kingsga qarang. X kvadrat minus 3. X kvadratda kvadrat bor. Bizlarda 3 tani yo'q. Onda o'tirib koren beraman, keyin kvadrat qo'yaman. Bo'ladimi? Bo'ldi, endi joyamiz. X minus koren 3 x plus koren 3. Ko'pchilik so'zlaydigan x kvadrat minus 3 tushmaymi? Misol uchun nan joyi kerak. Joyi uchun 25 teng 5 teng kvadrat. Alnada koren qo'yamiz, kvadrat qo'yamiz. Bo'ladimi? Bari qisqarib ketsa o'ziga qaytib keladi-ku. Joyamiz 5 minus koren y 5 plus koren y. Kengsi. Nima? Kvadrat yo'q. Qarang, endi bu yerda kub daraja. Uni ne qilamiz? Qarang, e'tibor bersangiz. Men bu yerga 2 berdimmi? Bu yer ham ne bo'latir? 2 bo'latir. Demak, men managan kvadrat paydo bo'lum kerak. Ya'ni qarang, x qo, yer kvadrat qilum kerak-pa? Onda bu yerdan nega kvadratga ko'paytaman? 3 ga 2 o'tsinchi bo'ladi? 6. Tushundingizmi? C nomini qisqarib ketsa bari 3 ga keladi-da. Misol, buning ne bo'ladi onda? 6 ko'rnasida y ning tushundingizmi? Endi joyamiz 6 ko'rnasida x minus 6 ko'rnasida y, 6 ko'rnasida x plus 6 ko'rnasida y. Tushundikmi? Tak, kengsi. Endi kub bo'yicha kubni qaytaramiz. Joyini bo'lsa a plus v kublar topsaymiz. A ning kvadrati minus b ning kvadrati. Misol uchun, bu da 27 degan 3 ning kubi. Biroq nada kub yo'q. Onda kub beraman, onda ko'rin darajasi ham ne bo'ladi? Kub bo'ladi. Tushundingizmi? Siz 3 bilan 3 qisqarsa 1 bo'lib o'ziga qaytib keladi-da. Endi joyamiz kublar topsaymiz. Kub ko'rinasida x plus 3. Keyin kvadratga ko'targanda kub ko'rin x ning kvadrati bo'ladi. Ya'ni ko'rin ketib qolmasin. Shu qisqarmaydi-ku 3 bilan 2. Keyin 2 ning qo'ymasi minus bo'ladi. 3 kub ko'rinasida x keyin 3 ning kvadrati 9. Qayerni tushundingiz? Ha? Endi birinchining kvadrati bo'ladi-ku. Buni a ning kvadrati degandek. Kengsi, misol tushunmay qolsangiz qani? Tayyor turibdi. Kubga joyi kerak. Kublarda topsaymiz. Koren m minus koren n. Keyin nan kvadrat ne bo'ladi sразу? M bo'ladi. Keyin plus 2 ni qo'yamiz. Koren mn deb bilsam bo'ladimi? Keyin koren n kvadrati n. Kim tushunmay qoldi? Koren n lar qisqarib ketdi kvadrat bilan. Misol uchun jani kublar tayyor turibdi. Kublar topsa x plus koren y kvadrati x kvadrat minus 2 ni qo'y x koren y keyin koren y ning kvadrati koren y kvadratga qisqarib ketdim. Qaysida? Sen o 3 bilan 2 qisqarmaydi-ku. Nerda yozilmasa 2 ni qisqaradi dedi. Ao 3 bilan 2 qisqarmaydi-ku, 2 bo'lsa qisqarib ketadi. Kengsi, skobkadan chiqaruv kerak bo'ladi. Qosirmadan chiqaruv. Misol uchun qosirmadan ne chiqadi? A chiqadi. A plus 1. Buni bildingiz. Bundan ne chiqadi? Qarang, mana ko'rin, nada ko'rin yo'q. Onda ko'rin bersangda qarzga, qarzni to'laysang kvadrat qo'yasan. Bo'ldi-ku, ikkonda ne bor? Ko'rin A bor. Ko'rindan chiqarishni ne qiladi? Ko'rin A'ning birovi, keyin o'rnida tushundingizmi? Skop chiqaruv kerak. Ko'rin bes, nada ko'rin yo'q, onda ko'rin qo'yaman, o'tir kvadrat qo'yaman. O'tir kvadrat emas, o'tir ko'rin qo'yaman, kvadrat qo'yaman deb aytamiz. Demak, ikkoni ko'rin besni chiqarsam endi, so'da bundan ko'rin 5 qoladi, minus bundan 3 qoladi. Tushundingizmi? Misol 6 minus 5 ko'rinasida 6. U tushunib oldik-a? Mana o'tir ko'rin qo'yamiz, keyin kvadrat. Ikkonida ko'rin 6 bor. Ko'rin 6 ni chiqarsam, bundan ko'rin 6 minus 5. Oxirgisi ne qilamiz? Ko'rin qo'yamiz, kvadrat. Ikkonida ko'rin m bor. Sonda ko'rin m minus 5. Tushundingizmi? Yozib olamiz. Demak, davom etamiz. Keyingi hisoblarimizga qaraymiz.
Misal үшін мынадай дәреже көрінісіне берілген, бұлардың бәрі скоп шығару керек. Қаусырманы шығару керек. Қаусырманы шығару үшін бірдей қылу керек. Яғни сізге бір формуланы айтайымыз. Біздер бағана көріп өткен кезде m координатасында an деген затты өттік. Ол тең болады a-ның n бөлінген m. Misal үшін x, то есть x емес, a-ның 1 бөлінген x десем, көрін соғаман, a қояман. Ерге неше түседі? Яғни m түсе ма көрін дәрежесіне? Ол 2 неғымайды, жазылмайды. Ал бір a-ның дәрежесі олар неғымайды? Misal үшін a-ның 5 бөлінген 3 дейін мысал үшін. a-ны соғып бересіздерге жәрдем берейін. Көрін дәрежесі неше? 3 мінерге түсініңіз ба? Тап созат бойынша давам етеміз. Мысал, x-ні 2-ден бірі. Мен сіздерге жәрдем x дейін. Мінер 2, мінер 1. Так, x, мінер 4 болса, мінер 4, мінер 1 жазылмайды. Түсінікті ма? Енді бұны скоп шығару үшін, қараң қаусырманы шығару үшін, көрен дәрежелер не болу керек? Бірдей болу керек. 4 па, мынауым 4 болу керек. 4 қылу үшін нешеге көйтеміз? 2-ге. 2-ге көйтсем, мына қараң? 2-ге көйтсем 4 болады, онда мынанам 2-ге көйтесіз дәрежесін. X-тан дәрежесін. Сонда қысқарып кетсе өзіне қайтып келеді. 2 менен қысқарып кетсе 2 қайтып келеді ғой. Зато екеуінде не бар? 4 дәрежелі көрен X бар. Соны шығарып жүрсін адам біреу қалады. Мынаның орнына не қалады? Түсінікті ма? Дальше қараймыз. Мынаны жазып шығуымыз керек. Яғни, мынау көрен қойсам, X 2 1 емес пе? Y-ге қойсам, міне неше болады? 4 мінер 1. Жазылмайды. X-ға міне неше болады? 4 мінеға 1 жазылмайды. Кенен Y. Енді скоп шығару үшін. Екеуінде де X бар, бірақ біреуінің дәрежесі 4, біреуінің дәрежесі 2. Онда мен аны сөзде сразу жазамын, қараң. 4 қыламан, онда мына не берем? Квадрат қарыздан құтыламын. Мына көрен 4 дәрежелі, онда анам 4 қыламан, онда не қайттан? Квадрат. Екеуінде де 4 дәрежелі X пенен 4 дәрежелі не бар? Y-тен біреуден бар. Мынадан екеуден біреу кетсе 4 дәрежелі X қалады, Y кетіп қалды уже. Плюс мына кетіп қалды, мынадан біреу қалады. Міне, мощный болды десек. Кеңсі, мысал үшін. Міне, мына скоп шығару керек. Мына a-1, мына көрен a-1. Мына a+1, мына құры a+1. Мынаға не береміз? Көрен береміз, қарызын төле квадрат. Мынаған көрен береміз, қарызын төле квадрат. Онда екеуінде де көрен a-1-дің біреуі менен көрен a+1-дің біреуі бар. Шығар жібесем, не қалады? Көрен a-1. Кені минус надан көрен a+1. Түсінілді ма? Дальше. Скоп шығару керек. Берді скоп шығару үшін міне, мына екеуі шығарайық. Жекілеуге дейін. Екеуінде не бар? Куб көрен m бар. Куб көрен m-нің біреу кетсе неше қалады? m үшеу қалмай ма? Надан кетсе не қалады? Плюс n біреу емес, n квадрат қалады. Өзі кетіп қалды ғой. 2 минустан минус сыртқа шығарама, не шығарама екеуінен? n шығарам. Сонда не қалады? n квадрат минус іште плюс болады. m. Енді қарап тұрсақ, куб көрен m кублар не қылады? Қысқарып кетіп, m плюс n квадрат деген сөз емес пе? Екеуінде не бар сонда жекілеуге? m плюс n квадрат шықпай ма? Мұнан скобқа жекілей жіберемен. Сонда екінші скобқа де, кетсе куб көрен m қалады, бұдан минус n. Түсінікті ма? Қайыр? Қау. Мен ажағам банкте істейді. Қараймыз. Мұнау менен мұнан шығарамын. Неге 16 десе екеуім не? Плюс. Ал мұнақлар не? Минус болған үшін. Екеуін не бар? Куб корнасында x-ның квадраты бар. Нешеу қалады? Үшеу. Жаза берім қақа. Нада не қалады сөйт? Куб корнасында y-дің үшеу. Минус. Екеуін не бар? Куб көрен y-дің квадраты бар. Сонда куб көрен x-дің x-дің кубы қалады. Y квадрат кетті ғой міне? Плюс, надан куб көрен y-дің кубы қалады. Екеу кетті өзі. Үшеу қалады ғой. Сонда екеуінде де созат бар емес пе? Бірақ олар не деген сөз? X плюс y тежесек бола ма резкі? Қысқарып. Сонда біріншісінен куб көрен x-дің квадрат қалады, минус екіншісін куб көрен y-дің түсінікті ма? Кейінгісі, мысал айза түсінбей қалып сөйре бір мысал жазып қойдық, білгендей. Демек, бұны не қылып жазамыз? Мысал, неге x десек, мінерге неше түседі? 4. Се формула міне, айза. m көрен дәрежесіне n жоғарыға. Демек, 4 көрен дәрежесі x-дің 7-сі. Плюс, көрен x деп қоя берейін, пока. Мінер 2 деп жазбаймыз сұрақ. Яқа 3 түседі. Кенен, y жазатын болсам, мінер 4. Мінер 1 жазылмайды ғой.
Енді скоб шығару үшін дәрежелер не болу керек? Ондан 2 4 қылу үшін неше көйтемін? Қараң, жазама ерінбеймін. X-тің 7-сі плюс ондан 4 қылама 2 көйттім ба? Мына жағынан 2 көйтесің. X-тің 6-сы. 2 қысқартсаң өзіне қайтып келеді. Таза то? 4y. Енді екеуінде не бар? 4x-тің 6-сы бар деп айт. Ең кішкентай 6 ғой x. Сонда мынада неше қалады? 4x-тің 1-еуі қалады. Ал бұдан мынау кетіп қалса 4y қалады. Түсіндік па? Мөлдір? Кім түсінбеді? Жазып аламыз. Давам етеміз. Кейінгісі бөлшекті қысқарту бойынша және де майда шүйде есапларымыз бар. Яғни бұны қысқарту үшін, мынадай қысқарту болмайды, қараң. Мынау мен мынау қысқармайды ма? Дұрыс па? Қысқару үшін біздер жаңа өттік. Мынаған өтірік көрен қойып, квадрат қойсақ, мынау квадрат болған үшін жайылады. V минус көрен 5, V плюс көрен 5. Так, мынаны қысқартамыз. V минус, қысқартамыз деп жазамыз. Сонда скоб қысқаратыны. V плюс көрен 5. Түсіндік па? Кейінгісі деп қысқарту болмайды. Өтірік көрен квадрат. Өтірік көрен квадрат деген моды болады енді. Өтірік көрен квадрат қойып екеуінде не бар? Көрен 7-ні шығарып жіберсек мынадан 1 минус көрен 7. Астында көрен 7 минус 1. Мынау қысқарады, бірақ алдына минус шығады. Молодец. Кейінгісі. Бұны қысқарту үшін жоғары тұра береді солайынша. Төменде мынау 5-тің квадраты. Мынаған өтірік көрен квадрат. Дұрыс па? Жайлады сонда көрен x минус 5 тұра береді да. Бұл жайлады. 5 минус көрен x, 5 плюс қысқарады, алдына минус шығады. Түсіндік ма? Кейінгісі. Қысқарту үшін деп, аны деп қысқарта алмаймыз. Жоғарыда не шығады? Жоғарыда не шығады? Көрен 2 шығады деп сөйле. Сонда көрен 2 кетсе, көрен а қалады. Минус көрен б, сау бол. Ал бөлімінде не шығады? 3 шығады. Көрен а минус қысқарады, көрен 2 бөлінген 3 қалады. Кейінгісі. Скоб шығару үшін өтірік көрен квадрат. Екеуінде де көрен а бар емес пе? Сонда көрен а кетсе көрен а плюс 1. Ал екеуінен а кетсе көрен а плюс 1. Қысқарады. Мынанам өтірік көрен қойып, квадратпен қысқартып жіберсем бола ма? 1 бөлінген көрен а қалады. Кейінгісі. Скоб шығару үшін не берейін? Көрен 5 квадрат. Сонда екеуінде не бар? Көрен 5 бар. Надан не қалады? Көрен 5 қалады. 10-нан 5 кетсе көрен 2 қалады. Сен көрен 10 деген көрен 5 көйту көрен 2 деген сөз емес пе? Бөлінген, бөлімінде көрен 10. Мына қысқарады, неше қалады сонда надан? Көрен 2. Болды. Көрен 5 плюс көрен 2 бөлінген көрен 2. Және деп қысқартып жүрмең мынаны. Жауап мынау. Түсіндік ма? Жазып аламыз. Демек, давам етеміз. Кейінгі темамыз бөлшектің бөлімін иррационалдан құтқару. Бірінші біліп алайық. Иррационал дегенде. Бізде қандай саналарды өттік? Натурал саналар, бүтін саналар, рационал, бөлшек саналар, дұрыс па? Кейін хақиқи саналар, жақында комплекс саналардан өттік. Енді бір зат бар, иррационал саналар бар. Иррационал саналар дегеніміз бұл көрінен шықпайтын саналар. Мысал үшін, көрен 5 десем, бұл иррационал сан бола ма? Болады. Себебі бұл көрінен 5 шықпайды, я? 5 шықпайды. Ал көрен 4 десем бола ма? Одан бұл болмайды уже. Иррационал сан кірмейді. Көрен 5-ті иррационал санды бөлімін иррационалдан құтқармайды. Яғни көрен 5-тің көрен жоқ қылу үшін не қыламыз? Сау бол. Өзіне көйтеміз. Сонда 5 қылмай ма? Түсіндіңіз ба? Демек темамыз бөлшектің бөлімі алымы қызық емес, бөлімі асты. Соны бөлімін иррационалдан құтқар деген сөз, ол ма бөлімде көрен не қылмасын? Болмасын дейді. Демек біздер оны бір бөлік көрен 3-ті неғыл қашан көріне кетеді? Көрін 3-ке өзіне көйтсек. Соны жоғарысына да көйтеміз. Себебі деп көйтіп кете алмаймыз, себебі ол қарыз болып қаласы. Әзір мынада етсем, мынау қысқарып кетеді, өзі шығады ол зато. Енді қараң, көбейтсем, көрінішпен көйтсем 3, алымы көрінішіп кетеді. Ол алымы қызық емес та. Главный бөлімі иррационалдан құтқарылды ма? Болды. Мысал үшін, және де бір бөлімге 2 көрініш. Неге көйтеміз? Мысал қараң, 2 көрінішке көйтсеңіз, зачем 2 көренде тұрып па біздерде? 2 соң үшін шәрт емес. Құры көрінішке көйтеміз. Алымнан бөлімнен. Сонда көрінішпен көрінішке көйтсем не болады? 3 болады, 12 көйтсем 6 көрініш. Главный бөлшектің бөлімі иррационалдан кетті ма? Болды. Неге көйтеміз? Енді үйрендіңіз. 2 шәрт емес берді. Көрен 5. Сонда алымы 3 көрен 5 болып тұра береді. Бөлімінше 5 пен 5. Көрен 5 пен көрен 5 болады. 2 көйтсем 10 болады. Дальше.
не көбейтемін? Корень А плюс В. Большой корень болса тұра берсін, зиян жоқ. Общий корень болып тұра береді. Тең, сонда алма корень А плюс В болады. Бөлімі не болып кетеді уже? А плюс В. Корені кетті қылап. Бұл түсініңіз ғой. Енді кульминацион точкасына келді. Қараймыз. Bir bölünge korень A plus B'ni ne көбейтеміз десе көбісіміз айтамыз. Сразу ойламай korень A plus korень B'ға көбейтеміз. Дұрыс па? Көбейтсем не болады бұл? Жаңа үйрендік. Korень A plus korень B'ның квадраты ма? Бұны квадратқа көтеріп үйрендік. Не болады? Сразу жазамыз. A plus 2-ның көймесі кене Б ма? Кореннен құтылдық па? Не болды? Корень еріп жүріпті. Дұрыс па? Бізде демек бұны қараң. Корелер дара болады болса, корелер әдден болады болса, оны соның өзіне көбейтсеңіз, корелерден құтыласыз, яғни иррационалдық құтыласыз деп айта алмайсыз. Яғни бұндай жағдайда обязательно түйінісіне көбейтесіз. Түйінісінен плюс болса минусына, минус болса плюсына. Демек бұл плюс болса, орта минусына көбейтеміз. Қараң. Неге десеңіз, бұл неге келеді? Яғни корень А квадрат минус корень Б квадратқа келмей ма? Сонда корень А минус корень Б тұра береді, бөлімі А минус Б. Главный корень құтылды. Мысал үшін, не көбейтеткен мен? Минус болса, плюсына көбейтемін міне. Бөлімі тұра береді, то есть алымы тұра береді, бөлімі көбейтсем, x минус y сразу жазылсын бола ма? Сен корень x-тің квадрат минус корень y-тің квадратпен корень қысқарады. Мысал үшін, міне мына мысалдар көп шығады. Не көбейтемін? Мысал біреулер де ойлайды, корень 2-ге көбейтемін дейді. Корень 2-ге көбейтсең, нағанам көбейтесең, оны нағанам көбейтесең. Ол болмайды. Сол үшін дара тұрған үшін түйінісіне көбейтеміз. Плюсіне көбейтеміз болған. Сонда 3 плюс корень 2 тұра береді. 3 пен 3. 9 минус корень 2. 3 плюс корень 2 бөлінген. Түсінді па? Кеңсі. Не көбейтемін? 2 корень 3 плюс 1. Молодцы. 2 корень 3 плюс 1. Демек, 2 корень 3 плюс 1 тұра береді. Көбейтсем 2 мен 2, 4, корень пен корень 3, кені минус 1 ма? 2 корень плюс 1, 12 алу, 11. Түсінікті ма? Қайыр сұрау. Демек, түсінікті болса жазып аламыз. Бүгінгі темамыз осы жерде жұмақланады. Кейін сабақтарда көріскенше.